12 жасқа толған балаларға арналған. Ұлан ғайыр Қазақ сахарасының батыс пұшпағында түркінің төрт ұлысымен шектесіп қарт тетес көгілдір хазар немесе кәдімгі каспийге соғына сұлап қазыналы түбек жатыр. Маңғыстау тарих пен табиғат толғаған тамаша дастан. Әлқиссаны әбіштен бастасақ, әбіш әлбетте әріге тартады. Ұйқыдағы арудың оянуы Маңғыстаудың қатпар мол кәрі тарихына түскен алғашқы түреледі. Әлі күнге дейін түбек тарихына қатысты әңгіме айтушы бір соқпай өте алмас соқталы еңбек. Десек те, жұмбақ жайлап аңыз өрген Маңғыстаудың ең сенімді дерек көздерінің бірі ел аузынан жеткен аңыз әңгімелер еді. Неше ұрпақтың сөзгісімен сұрпынан өтсе де, ұзын ырғасы ауытқусыз сақталған деп сендірілетін сол көп аңыздың аң боп көшіп жүрген өлкесіне ғылыми әлемнің мойын бұра бастағаны да күні кеше. Сұңғыла өлке танушы, үлкен ойшыл, Серікбол Қондыбайдың Маңғыстаунама атты еңбегі аңыз әңгімелердің, мифтердің ықылымдардан бергі тарихты зерделеуге қаншалықты пайдалы екенін тәптіштеп түсіндіреді. Жер бедері, ежелгі мәдениеттерден қалған жұрнақ, ескерткіштер сандаған үйіктер мен самсаған құлпытас, томсарған үнсіз қабірстандар кешегі күннің жаңғырығы секілді тарих қойнауына шақырады. Ең қызығы, осы кең аспанның астындағы ең мұражай, әр жерден тиіп қашып түрдінсе де, кешенді түрде қопарыла зерттелмеген. Ежелгі дәуірлердің іздерін әлі уақыт бүркеп үлгермеген бір жер болса, ол осы Маңғыстау. Тұран ойпатының батысын, Арал мен Каспий ортасында жатқан кең даланы ғасырлар бойы жайлаған көшпелі тайпалар не түрлі уникум ескерткіштерді өмірге әкелді. Осының нәтижесінде аймақ неше түрлі мәдениеттер мен руханияттардың синтезін түзіп, ірі сакральды орталыққа айналды. Өзіміздің тарихи мұрамызды жинауда, тарихи тұлғаларымызды тірілтуде қайғы кездегіден де біз көңілбейдік десептеймін осыны 5 жылдың ішінде. Тәуелсіздік алғалы талай аймақтың аты тірілді, басы қарайды, мұралары жинастырылды. Осылай оңға басталған істі қазір қолымыз тапшылық бар екен, қолымыз қысқа болып отыр екен деп оңға жетіп баратқан көшімізді жолына күйде қарып қоя алмаймыз. Бірақ бұл істеде дарақылыққа ұрынбауымыз керек. Бәрін пәтуалы парасатты жүргізуіміз керек. Әйтпесе біздің атақты жібек жолымыз қашаннан бері халықаралық маршрутқа қосылып бүкіл адамзаттың аузынан түспейтін болды. Не болмаса ежелгі Түркістан қашаннан бері халықаралық дәрежеде қайтадан қалпына келтірілетін шара болып қалған. Болмаса анау Қорқыттан бермен қарай Абайдың, Махамбеттің, Құрманғазының, Бабатүкті Шашразидің, Бұқардың, Сұлтан Махмұттың, Ықыластың басы жерден көктен бір күнде қашан зәулім көк күнге бізге айналып шыға келді. Болмаса біздің байтағымыздың төрінде қашаннан бері көкпен таласқан тәуелсіздіктің сынтасы қойды. Осының бәрі біздің көз алдымызда болып жатқан жоқ па? Тұтас түркінің тегімен түркінін түгендеп жүретін Халықаралық Түркі Академиясының назары Маңғыстауға бұрылғанының басты себебі Каспий бассейнінде жатқан түркі халықтарының киелі орындары мен сәулет ескерткіштерінің байланысына терең үңілу, зерделеу мен насихаттау еді. Күн бұлтты, бірақ қуырып барады. Ауа құрғақ, жел гуілдеп жүр. Біз Маңғыстаудамыз.
Бұл жерде әңгіменің бәрі әрден басталады. Дайдаха, алан, масагет, оғыздардан қалған таңбалар да, айбынды алтын орданың қолтаңбасы да, ұлы далаға ислам келген кездермен құрдас кереметтер де самсап тұр. Біз қолымыздағы бар материалды сараптап, саралай келе былай ұйғардық. Ескерткіштерді ең көнесінен бастап, жаңасына дейін эволюциялық тізбек түрінде ұсынамыз. Ақ үйік, қызыл үйік, ақпанның үйігі, қонайдың үйігі. Басқа өңірде оба аталатын нысандарды Маңғыстау халқы үйік дейді. Үйік тұтас бір жерлеу ғұрпы орындалған жер, яғни сүйек сақталған орын. Киелі сәулет нысандарының қай дәуір ескерткіші екеніне қарамастан бәріне ортақ бір белгі бар. Ол өліге есепсіз құрмет. Арғы өмірдің барына сену, һәм мүрдені де соған лайықты аттандыру. Әурен биік. Үмбетейдің үйігі, Ақпанның үйігі, Қонайдың үйігі. Өте-өте үлкен тұлғалардың есімдері берілген үйіктер. Мұның барлығы сол үйікке берілген халықтың өзінің бағасы деп түсінеміз. Және ол үйіктер тек бір ғана нысанға арналмаған, ол кешенді нысанға арналған. Бұл үйіктер әрі ғибадат ететін орын, мінәжат орыны, табыну орыны, әрі көрнекті тұлғаны жерлеу орыны. Қазіргі кезде ішінара табылып қалып жүрген алтындар, олар тіпті жапсырма емес, жұқа емес, сом алтындар. Бұлардың барлығы ол тұлғалардың кезінде көрнекті абыздар болған, ел билеген батырлар, билер, қандар болғандығын көрсетеді. Үйіктер конструкциялық жағынан қарасақ, біздің киіз үйден аумайды. Жұмыр жер. Оның төбесіне керілген алып күмбез, зеңгір аспан. 4000 жыл бұрынғы түсінік, яғни басып жүрген жеріміз кәдімгі жұмыртқаның алып көшірмесі. Жұмыртқаны жарып өмірге келдік. Өмірден кетерде де жұмыртқаның ішіне кіреміз. Норвегиядан қиыр шығысқа, Норвегиядан солтүстік Африкаға дейінгі аралықты мекендеген сол кезеңдік қауымдардың барлығына ортақ бір түсінік, бір сенім болды. Ол әлем жұмыртқадан жаралды деген ұғым. Үлкен құдықты қазған кезде бізде сол танымның белгілерін көрдік. Жұмыртқада балапан қалай жатса, 4000 жыл бұрын жерленген мүрдеде дәл солай аяғы бауырына бүгіліп бір қырмен жатыр. Біз қазір бұны аңыз дейміз, миф дейміз, алайда ежелгі дүниетаным бойынша бұл үлкен сенімнің бастауы болғанын көрдік. Ойдан ештеңе шығарған жоқпыз, қазба жұмыстары кезінде көз жеткіздік. 2005 жылы жүргізілген археологиялық қазба жұмыстары бұл діни қабірлеу кешенінің де қола дәуіріне тиесілі нысандар екенін анықтады. Дүние жұмыртқа деген наным бұл жерде анық байқалады. Қабірді қоршаған 12 тас жұмыртқа пішінде тұрғызылып, үсті тас плиталармен жабылған. Кейін жабындылар құлап, мүрденің үстіне түскен. Қанқа бір қырымен аяқтары бауырына бүгіліп жерленген. Қабірден ішінде жануарлардың ұсақ сүйектері бар құмырада табылды. Бұл мәйіт жерленген сәтте жолға дайындалған азық түлік секілді. Күмбез көшпенділер түсінігінде көмкерілген зеңгір көктің бейнесі. Маңғыстаудың қазіргі күмбірлеген көк күмбездерінің алғашқы үлгілері бұдан 4000 жыл бұрынғы өркениеттің ескерткіштерінде кездесуі тегін емес. Сәулет ескерткіштерінің ұдайы жетіліп, тоқтаусыз дамып отыратынына дәлел. Түбіжік, Меретсай, Бәйте, Ақпанның үйігі, Қызыл үйік, Маңғыстау мен Үстірттегі темір дәуірінің ескерткіштері, жерлеу ғұрыптық кешендері осы жерлерде сақталған. Ерекшелігі сол, бұл нысандардың біразында мүрде сақталуымен қатар олар ғибадатхана рөлін де атқарған.
Сайын даланың басқа бұрышындағы осы тектес обалар тек мазар рөлінде болса, біз айтқалы отырған бәйте әрі мазар, әрі мінәжат орны. Өте жақсы сақталған құрбан шалу тақталары мен шырақ жағатын алтардың сақталуы бұл орынның ерекше статусын айқындайды. Ұлы тас өңдеуді меңгеру өмірге алып, күрделі құрылыстардың келуіне себеп болды. Темір дәуірінен бергі мыңдаған жылдар ішінде уақыт қажытқан кей тұстары болмаса, тұтас формасын жоғалтпаған көптеген ескерткіштер арқылы сол дәуірдің тыныс тіршілігіне болжам жасауға әбден болады. Жазу дейтінде болған кейбір жаңа көрдің бе, бір жерлерінде арабша жазулары бар да, қазір көреміз кейбір үлгілерін. Таңба қойып кеткен. Бәйте ғибадатханасы Үстірттегі ең жақсы сақталған ерекше ескерткіштердің бірі. Диаметрі 19 метр аумақты алып жатқан алып құрылыстың ішкі бөлмелерінің қабырғасы 3 метр биіктікке дейін салынған. Сыртынан қапталған қабырғасының тамаша өңделген және бір-біріне мұқият жымдастырылған тас блоктары ғибадатхананың биіктігін 5 метр, тіпті одан да еңселі деп топшылауға мүмкіндік береді. Құрылыстың сыртқы формасы екі құрылымнан тұрған: цилиндр мен күмбез. Ғимарат қатты жер сілкінісінен қираған болса керек. Уақыт өте келе қиранды тастардың біразы жоғалған, ал қалған үйінділерін құм басқан. Осылайша үлкен қорған пайда болған. Ескерткіш шамамен біздің заманымызға дейінгі 3-4 ғасырларға тиесілі. Еуразия далалары кеңістігіндегі сарматтардың ең көп ғибадатханаларының Маңғыстау мен Үстіртте шоғырлануы әзірге ғылыми түсініктемесі жоқ бірегей факт. Содан болса керек, күні бүгінге дейін бұл жақты әулиелі жерлерге тәу ету дәстүрі сақталған. В частности, с Геродотом, который пишет, что на восточном берегу Каспийского моря... Геродотқа сүйеніп сөйлер болсақ, ол Каспийдің шығыс бөлігінде көшпенді массагеттердің жасағанын айтады. Олардың діни нанымы бойынша ең қастерлі нәрсенің күн екені белгілі. Массагеттер ең жылдам құдайға, яғни күнге, ең жүйрік жаратылысты, жылқыны құрбандыққа шалған. Бәйте сөзсіз өте қастерлі орын. Ол жерде құрбан шалынған, от жағылған, құдайға табынған. Жас шамасы біздің заманымызға дейінгі 5-6 ғасырлар. Бәйте храмы өте ұзақ уақыт қолданыста болған, тіпті ерте орта ғасырларға дейін қызмет еткен болуы да мүмкін. Өйткені ғимарат қабырғасындағы таңбалар осыны меңзейді. Храмның ішкі сыртқы қабырғаларында рулық белгілер мен суреттер молынан салынған. Бұл жерде 300-ге тарта сармат алан тайпаларының рулық таңбалары сақталған. Көшпелі тайпалардың негізгі нышаны саналатын таңбалардың бір жерде топтасып тұруы бұл орынның, яғни бәйтенің храмының атағы алысқа кеткен қастерлі орталық болғанынан хабар берсе керек. Бәйте ғибадатханасында от немесе шырақ жағуға арналған шағын алтарлар көшпелі тайпалардың ошақпен отбасы культін қадір тұтқанын аңғартады. От тазалаушы һәм аластаушы. Уақыт призмасынан қарағанда да бұл ғұрыптың қай-қай кезеңде де маңызды ритуалы болғанын көреміз. Күні бүгінге дейін зираттар бастарына шырақ тұтату, от жағу кеңінен қолданылады. Ал аса бірегей архаикаға жататын тас шамдар, пирамидалар болса, олар қазіргі кездің өзінде әулиелердің зираттарында жағылады. Бәйтеден табылған тағы бір ерекше жәдігердің бірі – балбалдар. Мүсіндер құрылысының оңтүстігіне және оңтүстік батыс жағында бір-бірінен 1-2 метр қашықтықта 2-4 мүсінден топтай қойылған. Ғибадатхана аумағында биіктігі 2,5 метрге дейін жететін тас бағандар мен стеллалар да бар. Балбалдар екі типте. Алқа мен білезік бедерленген билеуші таптың мүсіндері және қыннан шықпаған семсер мен дулыға бейнеленген жауынгерлік мүсіндер. Семсерлер белдікке байланып, ұдайы оң жамбаста жүрген. Осы тәрізде жауынгерлік белдіктерді қазақтар 19 ғасырға дейін пайдаланған. Уақыттың талай сынын бастан өткерсе де, мұхалмаған, мүжілмеген тас жауынгерлер
Ұлы даланың мәңгілік сақшылары секілді саптан шықпай, әлі күнге сахараның тыныштығын кірпік қақпай күзетіп тұр.